Америка халқы өз таңдауын жасады. Құрама штаттардың 46-шы президенті болып 78 жастағы демократ Джо Байден сайланды. Саясаткер қанша дауыс жинады, оған кім дауыс берді? Тілшімізден білейік. Ақштағы басты саяси дода өз мәресіне жетті. Демократтардың атынан сайлауға түскен Джо Байден Дональд Трамптан басым түсіп, сайлауда жеңімпаз атанды. Американың бұрынғы вице-президенті 290 дауыс жинады. Ал Трамп болса небәрі 214 дауысқа ие болған. Америка, олы мемлекетіміздің басшысы ретінде таңдағандарыңыз мен үшін мәртебе. Алда қиын жұмыс тұр. Маған не басқаға дауыс бергендеріңізге қарамастан, мен барлық америкалықтың президенті болуға уәде берем. Маған артқан сенімдеріңізді ақтаймын. Жалпы бұлғы сайлау ерекше өтті. Ерекшелігі сол, ол ел тарихындағы ең қымбат саяси шара болып отыр. Оған 14 миллиард доллардан астам қаражат жұмсалған. Бұдан бөлек індетке байланысты адамдар өз таңдауын сайлау учаскелеріне ғана жасап қоймай, алдын ала пошта бөлімшелері арқылы да дауыс беруге мүмкіндік алды. Бірақ Трамп бюллетень арқылы дауыс беруге күмән келтіріп, заң бұзушылықтың барын алға тартты. This is a fraud. Нәтижелер бұрмаланды. Бұл ақыш халқын алдау. Бұл ұят нәрсе. Біз сайлауда жеңуге дайындалдық. Шыны керек, біз жеңдік. Нәтижелердің бұрмалануына қатысты оқиғалар заңға сәйкес тексерілуі тиіс. Біз жоғарғы сотқа жүгінеміз. Мұндай айыптар негізсіз, бірақ осындай күдікті күткенбіз. Дегенмен біздің сайлау процесіне атсалысқан азаматтар өте көп жұмыс істеді. Еріктілер, қызметшілер, ұлттық гвардия коронавирус індеті таралған өте қиын уақытта өз міндеттерін абыроймен атқарып жүр. Сондықтан негізсіз айыптауға көңіл аударудан жалықтық. Егер қажет болса, бюллетендерді қайта санасын. Біз оған қарсы емеспіз. Қалай болғанда да екі үміткер жеңіске жету үшін әуелден ақ сайлаушылар алқасының кемінде 270 дауысын жинауға ұмтылды. Алайда сайлаудың тартысты болғаны сонша тараптардың соңғы күресі Невада мен Солтүстік Каролина, Пенсильвания, Висконсин мен Джорджия және Мичиган штаттарында өрбіді. Демократтар да республикашылдар да осы бір құбылмалы штаттардағы жағдайды басты назарда ұстады. Бірақ ақыр соңында бәйгені Байден алды. Адамдар өз таңдауын жасады. Олар бізге таза әрі сенімді жеңіс әкелді. Біз 74 миллионнан астам дауыс жинадық. Бұл ел тарихында президент үшін берілген ең көп дауыс. Американың жетекші бұқаралық ақпарат құралдары сайлауда Байденнің басым түскенін хабарлағаннан кейін Трамп та қалыс қалмай Твиттердегі парақшасында өзінің жеңіске жеткенін жазды. Жалпы президент болған 4 жыл ішінде Трамп тек әлеуметтік желілердегі мәлімдемелермен ғана есте қалған жоқ. Ол ақыштың көші-қон саясатын қатаңдатты. Қытаймен сауда соғысын бастап, жақтастарына қатысты тергеу жүргізді. Импичмент пен коронавирус мәселелері тағы бар. Бұл сайлаудағы ең жаманы коронавирус болды. Вакцина туралы хабар әлі де жоқ. Менің ойымша, ел дұрыс таңдау жасады. Сондықтан мен алдағы 4 жылда не боларын асыға күтемін. Сайлау кезінде берген уәдесі орындалады деп үміттенемін. Ақыш тарихындағы ең қарт президент атанған Джо Байден қарашаның 20-сында 78-ге келеді. Ол Барак Обама ел басқарған кезде Ақыштың вице-президенті қызметін атқарды. Ал 1973-2009 жылдар аралығы Делавер штат атынан Ақыш сенаторы болды. Жұлдыз Атагелдиева, Ғани Мұқашұлы, Хабар 24.